Не, дастархан дайындалып жатыр. Жәнегім де қызметте. Мен Айжаным да қызметте. Динабай да қызметте. Ару да қызметте. Екеуден жер, ала беріңдер. Не фрукты. Мына кісі главарь. Жоқ, айта беріңіз. Саламатсыз. Хорезмнен келді ма? Иә, Хорезмнен. Мына кісілер Хорезмнен келген. Қонақтар. Кейін жақсылап танысамыз ғой. Келін. Келін. Ана, келіншегім. Анау қыз. Біздер тек ящыны танимыз, ящымен келіншек. Арқайын танып тұрамыз, өзі шалымыз ғой, қайтыс болып қалған намаз көріп. Соған барып бес айларын ішемін. Хей, ол арқайын отырып. Тоғызда деп атырып. Мына бала понты деп қойшы. Мына кісі Алматыдан келген. Мына кісі бас есепші. Мына кісілер фрукты, ассорти дайындап жатыр. Қараңдаршы. Айса. Мына домбыра дутаршы. Енді палау түсіріп келейінші. Қайсы? Кете. Сен түсірмеймін мен. Ақша берсең де түсірмеймін. Соны айтайын деп отырмын ғой, бірінші мені түсірді. Екі үйге қайғы қонақтар кетті. 80 кило палау, молодец. Анау да палау ма? Бар ма ішінде? Басынан түсіріп алмадыңдар ма? Түсіріп отырыңдар, ана ертең не қыламыз ғой, монтаждаймыз. Бұйырса. 40-40 килограмм басыңдар ма сонда, Мәрімай? Осыған кетті, 60 кило. Вообще 60 кило ма? Бопты енді бүгін әлі сеңдер, Құдай қаласа. Мына Ерекең. Мына кісі Сурхандариядан келген. Қарасай. Отыр, отыр, іше бер, іше бер. Осындай кеше үшеу жеп қойып едік қой. Ойбай, уже сөйтіп қойған ба түрлері? Мынау склад, Мәкең мен Айекеңнің склады. Нандары жақсы екен, бұлар мынандай нере келеді. Мынау менің жәнегім. Бір қарашы жәнек. Мына кісі Ақсудан келген. Мына кісі Алматыдан келген. Мына кісі Шәтөрттен келген. Дөңгелекке жібересің? Иә.